Алматылық тұрғындар бетон заводының жұмысына наразылық білдірді. Айтуларынша, завод қоршаған ортаға зиян келтіреді. Өндірістен шығатын шаң тозаң айналаны ластап жатыр. Салдарынан завод қасында тұратын жандардың демікпелері қозып, аллергияға ұшырай бастаған. Алайда завод басшылығы экологияға ешқандай нұқсан келтіріп жатқан жоқ біз дейді. Мәселенің мәнісін тілшіміз анықтап көрді. Зейнеткер Ирина Лезина осы көшенің байырғы тұрғыны. Жылда мол өнім беретін бақшасындағы жүзімдігі биыл ерте қурады. Өйткені өсімдік жапырақтарына бетон зауытынан шығатын цементтің аппақ қалдықтары қонады. Бұл бір ғана зейнеткердің басындағы жағдай емес, көршілерінде де дәл осындай кеп. Барлығы жиналып, зауыт басшылығына жағдайларын айтумен келеді. Тіпті Жетісу аудандық әкімдігіне де бірнеше мәрте арызданған. Адамдардың көбісі міне бронхиальный астма, сондай аурулармен ауырып жатыр. Себе осы завод деп жатыр, өйткені бұл заводтан көптеген нелер бар екен. Зиянды қалдықтар шығады, аспанға шығады, шум, күні-түні мана машиналар өтеді, не бетон айналдыратын. Бұл заводты енді қалан тышағына ауыстырса деген өтініш. Бетон шығаратын зауыт өкілдерінің өз уәжі бар. Өндіріс барлығы экологиялық талапқа сай жұмыс істейтін көрінеді. Биыл аудандық санитарлық қызмет пен экологиялық бақылау департаментінің өкілдері бетон зауытына екі рет тексеріспен барып, ешқандай заң бұзушылық таппаған сыңайлы. Біздің экология СС учредительный документтер, разрешительный документтер бәрі нақты, орындықты. Біз ешқандай законды бұзған жоқпыз. Сағат түнгі 22:00-ға дейін жұмыс істейміз. Бірақ күніне 700 текше метр бетон шығаратын зауыттан қоршаған ортаға ешқандай зиянды қалдық шықпайды дегенге сену қиын. Келеңсіз жағдайға тап болдық деген тұрғындар енді тәуелсіз экологиялық сараптаманың көмегіне жүгінбек. Егер жағдай сөйлемесе, сотқа арызданамыз дейді. Алмас Садуақас, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматы.